Көкшетаулық қариялар елдегі бейбітшілік тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбегі дейді. Себебі ішкі және сыртқы саясатты берік ұстанған елбасы мемлекеттің тыныштығын қамтамасыз ете білді. Әсіресе еліміз егемендік алған жылдары ерен еңбек сіңірді. Талай қиындықтан халықты аман алып шығып, Қазақстанды әлемге бейбіт сүйгіш ел ретінде таныта білді. Сол кісінің істеген ісі бейбітшілік деймін Қазақстанды. Соның арқасында міне ашық аспан, бейбітшілік, соғыс, анау-мынау деген жоқ. Соған рахмет айтамыз. Сол Аллаға шүкір, бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Мынау өзі қазақ халқы сондай бір бақытты халық деп ойлаймын. Әрбір қиын уақытта бір өздерінің бір суырылып шығатын ұлы батыр шығады. Кезінде осы қазақ ұлты жоңғармен соғысқанда қазақ ұлты бола ма болмаймын деген кезде Абылай хан шықты. Абылай ханның өзінің несіменен, веделіменен бүкіл қазақтарды ұйымдастырып, жоңғарды жеңіп, қазақ мемлекетін алып қалды. Міне кеше көзіміз көрген Совет үкіметі ыдыраған кезде, бұл халық не жағдайымыз не болады деген кезде, Құдайға шүкір, біздің осы президентіміз Назарбаев Нұрсұлтан Әбішұлы болып басқарып, соны ыдыратпай, соғыстырмай, ұрыстырмай, жанжалдастырмай, бөліп алып, Совет үкіметінен өзінің шекарасын құрып, өзінің гербі бар, гимні бар, әскерін құрып, парламентін құрып, үкіметін құрып, барлық жағдайын жасады.